Сырымбай, бір 1000 доллар ақша бар да. О, аха. Соны мамаға телефон алып берсем қалай болады? Ә, болмайды ол. Шуба алып берсемші? Екеуі де болмайды ол. Мына телефон елдің бәрінде бар қазір, оның бәрі бірдей, оның не керегі бар ол? Шуба дегенде ол жаңалық емес та. Сосын қазір бізде аса қыста жоқ қой Алматыда. Одан да сіз оны ше, мамаға ең күшті кететін нәрсе қажылыққа берсеңізші. Мамамнан білесің ғой, 3 күннен артық ешқайда шықпайды. О, 3 күндік умра бар, қазақ тілі бар ғой, 3 күндік умра жасап жатыр. Ана бір күн, сәрсенбі күні барасың, сол күні 5 сағатта барасың да, сол күні Мединада боласың, бейсенбі күні Меккеде боласың, жұма күні Меккеде жұма намазын оқып, ұшып келесің. Үш-ақ күн. 3-ақ күн. Шіркін ай, шіркін ай, шіркін ай, шіркін. Оған бірақ мен жанында болуым керек шығар да. Ой, сіз де баруыңыз керек болады ғой, иә, бірге махрам деймін. Ақша жағынан қысылып қоямысың ғой. Ниет бар ма бірақ? Сол ниеттен басқа ештеңе болмай тұр ғой оған. Ә, ниеттен басқа ештеңе де керек емес қой енді. Онда бір-ақ вариант бар онда. Қандай? Сол мамаң екеуі жабылып, мені жібересіздер 3 күнге. Мен жақсылап сіздер барсыз, дұға жасап келемін. Өзім бара салмаймын ба онда? А, үйде болады екен ғой, иә.